Наурызбай ауданы салық басқармасының мамандары кәсіпкерлер үшін ашық есік күнін ұйымдастырды. Мақсат – мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау тетіктерін түсіндіру. Мәселесін айтып келгендер мамандардан кеңес алып, салық төлеу жолдарымен танысты. Іс-шараға Атамекен кәсіпкерлік палатасының өкілдері де қатысты. Мобильді қосымшалар бар, есалық азамат және есалық бизнес деген. Есалық азамат ол жеке тұлғалар үшін, есалық бизнес деген жеке кәсіпкерлер үшін. Жеке тұлғалар өздерінің салықтарын көріп, санап және төлеуге үйден шықпай төлеуге мүмкіндіктері бар. Еске салайық, ел президенті осыдан 3 жыл бұрын кәсіпкерлерге жеңілдік жасау мақсатында мораторий жариялаған еді. Бұл шешім шағын және орта бизнесті қолдау үшін қабылданған болатын. Ал келер жылдан бастап еліміздегі әр кәсіпкер тапқан табысын ортақ базада көрсетіп, оның 3%-ын мемлекетке салық ретінде төлеуге міндеттеледі. Кеңес алуға келгендерге бұл да түсіндірілді. Жеке кәсіпкермін. Осы Әуезов ауданына, салық басқармасына өзімнің ипім бойынша, сұрақтар бойынша келгем. Қызметтің барлығы тегін, барлығына көмектеседі.